Ее конвульсии помутили мой рассудок. Мое здоровье вернулось ко мне. Я взял нож и начал бить им ей в живот. Дәл бүгін аса қауіпті қылмыскер жайлы сөз ететін боламыз. Себебі мен бүгін әдеттегідей комедияда емес 80-90 жылдары адамдардың үрейін туғызған каннибал Николай Жұмағалиевтің оқиғасына негізделген фильмнің тұсаукесеріне келдім. Алматылық каннибал КСРО кезінде адам өлтіріп қауіпті қылмыскер атанған Николай Жұмағалиевтің оқиғасын естімеген жан жоқ шығар. Атышулы адам жегіш он әйелді бауыздап өлтіріп етін жеген. 69 жасар Николай бүгінде жындыханада қамауда отыр. Николай Жұмағалиевтің хикаясы енді толық метрлі фильмнің сценарийіне негіз болды. Детективті триллерді оңтүстік Корея мен Қазақстан киногерлері бірігіп таспалаған. Үрейлі лентаның басты кейіпкері Асқар Ілиясов, сұраныстағы жас актер, триллерді детективті сомдайды. Қазір бар тергеушінің өзін тергеп көрейік, кеттік. Асқар қандай тергеуші? Тырысатын адам. Өзінің жұмысына, өзінің қойған мақсаттарына адал. Өмірде маньякты кездестірген сәтің болды ма? Иә. Қандай, қашан? Көп деген мен достарым маньяк. Не себепті олай? Өйткені музыка жасайтын адамдар, киноға түсетін, киноны түсіретін адамдар. Мен де өзімді маньяк деп санаймын бір жағынан, шынымды айтсам. Фильмде сені қызықтырған нәрсе, ол сценарий, әлде гонорар, немесе актерлік құрам? Біріншіден ол сценарийдің өзі. Екіншіден ол әрине маған бұл киноны түсірген кореялық группа, режиссер, оператор. Туындының тағы бір жұлдызы Самал Ислямова, үлкен экрандардан көрінбей кеткен актриса, бүгін премьераға өзі келіпті. Самал туындыға қалай тап болды, барлығын өзінен біліп көрейік. Соңғы кездері үлкен экрандардан жиі көріне бермейсіз, оған не себеп? Мен өте сценарийға көп внимание выбираю сценарий. Бүгінгі таңда кастингтерге барасыз ба, әлде тек шақыртумен? Жатады әрине, кастингке бармаймын, ал бірақ шақырып жатқанда барып, егер де пробы болатын болса, барамын. На сегодняшний досмотр из судимых не явились двое. Добрый день. Бір қызығы фильмде басты кейіпкерді, яғни Николай Жұмағалиевтің образын сомдайтын актер, жасырын тіпті жоба авторлары оны трейлерде де құпия ұстап келеді. Ол кім және не себепті беймәлім, барлығын анықтайтын уақыт келген сияқты. Антагонистің рөлін сомдау қаншалықты қиынға туды, дайындалдыңыз ба арнайы? Жалпы проектінің өзін бір ай бұрын ұсынған. Сосын бір рет сценарийді оқып, арғатай ұмытып ол сценарийді, бір апта қалғанда тағы да бір ашып, сөйтіп дайындалып бастым. Актерлар әрбір кейіпкерді өздері сезеді дейді. Сізде қандай әсер қалды бұл кейіпкерден кейін? Енді қалай болғанда ол өте ауыр әсер. Негізі мен былайша айтқанда ондай адамдарды қатты түсіне білмеймін. Туындыны алғаш болып тамашалаған көрерменнің алған әсері ерекше. Жұлдызды қонақтар тіпті фильмнен кейін өз-өздеріне келе алмай қалғандарын мойындайды. Кішкене шошып кеттік басында, потом потихоньку привыкли, кішкене мурашки болып кетті. Өмірде маньяктарды кездестірген кезің болды ма, әлде оқиға естіген шынайы болған? Алға шүкір жоқ. Жоқ, құдай сақтасын әрине, бірақ естуім бар. Көп естігенбіз бұрынғы кездерімізде, соның бәрі жаңа көз алдынан былай өтіп шықты. Меніңше енді біздің халыққа бұны көру өте қиын шығар, ауыр болар. Иә, біздің халық оған үйренбеген, дайын емес шығар мүмкін. Бірақ меніңше комедияның кішкене ауысу керек сияқты. Аталмыш лента бұған дейін талай кинофестивальдерде жүлдеге ие болған. Мәселен, картина 2020 жылы Пусан халықаралық сайыста жаңа толқын номинациясы бойынша басты марапатқа ие болды. Триллердің режиссері әрі сценаристі Руслан Пак. Сегодня самый волнительный день. Өзіңіз оңтүстік Кореяда тұрасыз, не себепті Қазақстанмен бірге туынды таспаладыңыз? Бұл кімнің идеясы болды?
Это была моя идея. Почему? Потому что я как-то читал комментарии местных зрителей казахстанских и писали то, что мы хотим видеть новый жанр. Біз біле білсек, сіз «Паразиты» фильмінің режиссері Пон Джун Хон шәкіртісіз. Ол кісін үйренгеніңізді осы киноға салдыңыз ба? В этом заслуга не только одного Пон Джуна, заслуга всех моих преподавателей. Потому что такие, как ты, не должны жить в этом мире. А какой он? Мир, в котором живешь ты. Оқиға көрерменді бірнеше сағатқа басқа әлемге апарған сөзсіз, себебі туындыда жан түршігерлік оқиғалар өте көп. Өзіңіз көріп бағасын беріңіз көрермен, 31 наурыздан бастап 3 фильмі үлкен экрандарда жарық көреді.